Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұргүл Садықова, бүгінгі күннің басты ақпараттары. Орман өртінің алдын ала себебі анықталды. Мемлекеттік табиғи орман резерватындағы өртті балықшылар тұтатуы мүмкін. Мерейлі даталарға толы жылдағы шаралар онлайн өтуде. Қаланың рухани өмірі қалантор арқылы жалғасып жатыр. Оқушылар қашықтан сайысуда, зияткерлік жарысқа 50-ге жуық бала қатысты. Қазақстанда қалыптасқан эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, және мемлекеттік комиссияның ұсынысы негізінде президент төтенше жағдай режимін 11 мамырға дейін ұзарту туралы шешім қабылдап, Қазақстан халқына мәлімдеме жасады. Мемлекет басшысының мәлімдемесін семейліктер де қолдап, пікір білдіруде. Өндіріс орындарын, құрылыс мекемелерін жұмысын ашып, бірақ халық жиналатын, халық топталатын жаңағы іс-шараларға шектеу қою әлі де керек. Бұл тіпті бір ай, бірнеше айға созылып кетсе де оған біз қарсы емеспіз. Сабыр түбі сары алтын дейді атам қазақ. Көк туымыз асқақтай желбіреп, еліміздің тойлары әлі алда. Біз қазір той-тойлау жағын емес, халықтың амандығын, жұртымыздың тыныштығын ойласақ дейміз. Сол үшін президент жасаған мәлімдемені мен толық құптаймын, біз біргеміз. Елімізде бүгін коронавирус жұқтырғандар саны 3000-нан асты. Осылайша Қазақстанда COVID-19 инфекциясы сағат 17:40-тағы ақпаратқа қарағанда 3019 адамнан анықталған. Облыс әкімдігінің хабарлауынша, бүгін Шығыс Қазақстан облысында тағы бір COVID-19 жұқтырған азамат тіркелді. Коронавирус инфекциясы Семей қаласының тұрғыны 1952 жылғы әйел адамда анықталған. 27 сәуірде науқас пневмония диагнозымен ауруханаға түскеннен кейін белгіленген алгоритм аясында бірден тексерілет. ПТР әдісімен өткізілген талдаудың 28 сәуірде шыққан нәтижесі оң қорытынды беріп отыр. Қазіргі уақытта ол инфекциялық стационарға оқшауланған, тиісті ем қабылдап жатыр. Жағдайы орташа дәрежедегі ауырлықта. Сондай-ақ науқаспен байланыста болған азаматтарды анықтау және оқшаулау бойынша эпидемиологиялық тексеру жүргізілуде. Эпид-анамнез бойынша облыстан тыс жерлерге ол шықпаған, басқа елдерде болмаған. Хабарымызды жалғастырамыз. Шығыс Қазақстан облысындағы орман өртінің шығу себебі айтылды. Семей орманы мемлекеттік табиғи орман резерваты қызметкерлерінің болжауынша, Бесқарағай ауданындағы өртке жергілікті балықшылардың алау жағуы себеп болуы мүмкін деп хабарлайды Уканьюс Кезет тілшісі. Естеріңізге сала кетсек, 23 сәуір күні сағат 15:00-де Семей орман резерваты Далон филиалының Байдәулет орман шаруашылығы аумағында дала өрті шыққан болатын. Өрт Қарағайлы орманның шетіне тиіп, орман алқабының аумағына үлкен жылдамдықпен тарайды. Резерваттан хабарлағандай, күндіз Ми-2 ұшағы арқылы өрт сөндірген балықшылар байқалған, дәл осы жағдай өртке себеп болуы мүмкін деп хабарлайды мамандар. Қаз әуе орман құтқару мекемесінің мәліметтеріне сәйкес, 23 сәуірде өрт қауіптілігінің жоғары деңгейі анықталып, ауа температурасының көлеңкеде 30 градус жылықты көрсеткен, қатты жел мен ыстық ауа райының салдарынан жалын үлкен аумақты қамтыды. Өртті оқшаулағаннан кейін өрт орнында тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылды. Өзге де ақпарат. Шығыс Қазақстан облысы мен Ресей шекарасынан карантин кезінде 10000-нан астам адам өткен. Бұл туралы облыстың бас санитарлық дәрігерінің орынбасары Марат Исмаилов эпидемиологиялық жағдай туралы баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Маманның айтуынша, оба және ауыл шекаралық пункттерінде әрбір жолаушының дене қызуы өлшеніп, экспресс тест жасалып, сауалнама толтырылады. Бүгінгі күнге дейін көлік жүргізушілерді қосқанда 10437 адам шекарадан өткен. Індеттің таралуы қазір көптеген ірі кәсіпорындарға залалын тигізуде. Мемлекет өз тарапынан кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған түрлі шараларды жүзеге асырып жатыр. Елде төтенше жағдай енгізуіне байланысты облыстағы бірқатар өндіріс орнының тауарларына сұраныс азайғанмен де нысандар жұмыс істеуін жалғастыруда.
Облыстық кәсіпкерлер палатасы төтенше жағдай жарияланған алғашқы күннен кәсіпкерлік субъектілеріне түсіндірме жұмыстарын бастады. Бүгінгі таңда туризм, қонақ үй, қоғамдық тамақтандыру саласындағы кәсіпкерлер мүлікке салынатын салықты төлеуден босатылды. 2020 жылдың 1-ші маусымынан бастап шағын және орта бизнес салық төлеуден босатылады. Сондай-ақ кәсіпкерлік нысандарына 3 айға дейін төлеу мерзімі ұзартылды. Форс-мажор сертификаттарын алу бойынша да әлі күнге дейін түсіндірме жұмыстары жүргізілуде. Төтенше жағдайда облыс бойынша 28 ірі сауда нысанының 14-ті жұмысын тоқтатқан, ал қалған 11 сауда павильоны жалдау ақысын 50%-дан 80%-ға дейін қысқартты. Төтенше жағдайда сауда орындары порталда рәсімделген рұқсат қағазымен жұмыс істеуде. Сонымен қатар облыс орталығындағы ірі кәсіпорындарда өз жұмысын кестеге сай жалғастыруда. Бұл жерде барлық санитарлық шаралар сақталған, әр ауысымдағы жұмысшылар 7-8 сағаттан артық жұмыс істемейді. Біздің кәсіпорынның жұмысы бір минутқа да тоқтаған емес, бірде бір адам ақысыз демалысқа жіберілмеді. Төтенше жағдайға қарамастан өндіріс жаңа құрал жабдықтармен толығуда. Өндіріс нысандары қазіргі карантин режиміне байланысты. Тұтынушылар арасында кең сұраныстағы бұйымдарды жасап шығаруда. Соның бірі бактерицидті сәулелендіргіш пен қолды залалсыздандыруға арналған тауарлар. Карантин уақытында біз медициналық бағыттағы заттарды жасап шығаруға барынша тырысудамыз. Сондай-ақ электрлі жабдықтауларды жасауға да көңіл бөлудеміз. Індеттің таралуына жол бермес үшін өндіріс орындарында сақтық шаралары қатаң қадағалануда. Ғимаратта күніне 4 рет залалсыздандыру жұмыстары жүреді. Шығыс Қазақстан облысында жеңіс күні қарсаңында екінші дүниежүзілік соғысқа қатысушыларға материалдық көмек көрсетіледі деп хабарлайды Алтай Ньюс. Қазіргі уақытта өңірде 124 соғыс ардагері, 15 мыңнан астам тыл еңбеккері тұрады. Облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Айтқазы Шерубаевтың айтуынша, биыл ардагерлерге 600 мың теңгеден тыл еңбеккерлері мен екінші дүниежүзілік соғысқа қатысушылар мен мүгедектеріне теңестірілген тұлғаларға 100 мың теңгеден беріледі. Сондай-ақ 7-9 мамыр аралығында облыста жеңістің 75 жылдық мерейтойына арналған 340 іс-шара өткізу жоспарланған болатын. Алайда төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты ел көлемінде барлық іс-шараларды шегеруге тура келген. Дегенмен бұл ардагерлер ескерусіз қалады деген сөз емес. Қазіргі уақытта еріктілер, белсенділер мен қоғамдық ұйымдар ардагерлерге және жалғыз тұратын зейнеткерлерге көмек көрсетуде. Мұндай шаралар облыс бойынша жасалып жатыр. Қарттар біздің қамқорлығымызда, ал мерекелік іс-шараларды төтенше жағдай режимі аяқталысымен өткіземіз, деді Айтқазы Шерубаев. Биылғы жыл айтулы оқиғаларға толы. Осыған орай қаламыздың мәдени мекемелері семейліктерге онлайн қызмет көрсетіп, қаланың рухани өмірі ғаламтор желісі арқылы жалғасып жатыр. Бүгін мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің жетекшісі баспасөз мәслихатын ұйымдастырып, қолға алынған шараларға тоқталды. Карантин жағдайында театрлар мен концерт залдары, көрмелер мен кітапханалар жабылғанмен барлығы қашықтан қызмет етуге көшті. Алдағы бірлік күніне орайда шаралар жоспарланған. Қазірдің өзінде 17 онлайн іс-шара жоспарлануда. Бұл мына қаламыздағы тілдерді оқыту орталығының бастамасымен ең бірінші жаңағы танымды сағаттары жоспарланып отыр. Сондай-ақ зағип және нашар көретін азаматтарға арналған кітапхананың ұйымдастыруымен достық кездесу, сонымен бірге саңырау мылқау азаматтарға арналған клубтың ұйымдастыруымен «Я, ты, он, она, мы все вместе» деген тақырыпта жаңағы әр ұлт ас мәзірін дайындаудан фестиваль онлайн түрде өткізу жоспарланып отыр. Орталық кітапхана мен достық үйде онлайн шараларын жалғастыруда. Ал қалалық мәдениет сарайы, филармония, көрерменсіз концерттерін семей телеарнасы арқылы қалалықтарға тарту етуде. Абайдың 175 жылдығына арналған шаралар да ауқымды. Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына байланысты сәуір-мамыр айларында жалпы 20-дай ауқымды іс-шаралар жоспарланған болатын. Орталықтандырылған кітапхана жүйесі өз әлеуметтік желілерінде Мұрат Сұлтанбековтың Абайға апаратын соқпақ атты өлеңіне арналған бейне поэзияны ұсынды. Сонымен қатар «Асыл сөзді іздесең Абайды оқы, ерінбе» атты республикалық интернет байқау өткізілген болатын. Театрларда YouTube желісінен қойылымдарын таратуда. Орталықтандырылған кітапхана жүйесі жеңістің 75 жылдығы мен Бауыржан Момышұлының 110 жылдығы қарсаңындағы шараларды ұйымдастырады. Дәстүрлі мәңгілік полк және ерлікке тағзым, семейлік кеңес одағының батырлары шаралары виртуалды өтетін болады. Нұргүл Садықова, Семей телеарнасы.
Шығыс Қазақстан облысының еріктілері 17 мыңға жуық маска мен 800-ден астам азық-түлік себетін таратты, деп хабарлайды Қазақпарат. Шығыс Қазақстан облыстық ішкі саясат басқармасының хабарлауынша, бүгінде өңір волонтерлері жаңа форматтағы жұмысқа көшкен. Нақты айтқанда, қалың көпшілікке арнап, коронавирустың алдын алу туралы кеңестер жазылған жадынамалар мен арнайы газет шығарылымдарын таратып, бірнеше мәрте пайдалануға болатын маскалар тіккен. Жалпы аймақ бойынша көп балалы жанұяларға, аз қамтылған отбасыларға, жалғыз басты қарттарға 17 мыңға жуық медициналық маска мен 800-ден астам азық-түлік себеті берілсе, облыс тұрғындарына 845 мың дана газет таратылған. Сондай-ақ 410 ерікті Өскемен және Семей қалаларындағы бірінші-екінші топ мүгедектері мен 70-ден асқан зейнеткерлерге азық-түлікті, қажетті тауарлар мен дәрі-дәрмектерді жеткізіп беруде. Еріктілер құқық қорғау органдарымен бірлесіп халыққа түсіндіру жұмыстарында жүргізіп жатыр. Облыс еріктілері жылу сыйла, қайырымды көршілер акцияларын ұйымдастырады. Әлеуметтік желілерде «Мен үйдемін, үйде уақытты пайдалы өткізейік» сынды челленджер басталып, 300-ден астам бейнеролик жарияланған. Барлық еріктілер медициналық маскалармен, қолғаптармен, қорғаныс костюмдерімен және антисептиктермен толықтай қамтамасыз етілген. Аймақтық фронт кеңсе базасында облыстың 19 қаласы мен аудандарынан мыңнан астам ерікті бар. Елдегі карантин жағдайында жаңаша бейімделуді талап етеді. Басқаша ойлау, жаңа кәсіптерді меңгеру арқылы уақытты ұтымды өткізу маңызды. Семейдегі карантин кезіндегі бір отбасы келесі бейнематериалымызға арқау болды. Александровтар отбасы Нұрсұлтан қаласында тұрады. Кішігірім отбасылық мерекеге келіп, төтенше жағдайға байланысты Семейде қалып қойды. Карантиндегі уақыттарын жақындармен бірге тиімді өткізуде. Ата-аналарына үй шаруасында бақшада көмектесіп, қашықтан онлайн тапсырыс қабылдап, елордадағы кәсіптерінде жалғастырып жатыр. Здесь у родителей большой частный. Мұнда ата-анамның үлкен жер үйі бар. Балаларымызбен бірге аулаға шығып, таза ауада ойнауға мүмкіндігіміз мол. Ал егер біз қазірде Нұрсұлтан қаласында болсақ, үйде отыруға мәжбүр болатын едік. Көктем келісімен көпшілік бау-бақшаларын баптауға асығады. Бұл отбасында гаражды ақтап, күркені сырлады. Құлпынай, таңқурай, қияр, сәбіз, салат және ас көк отырғызды. Убираем листочки с осени, подчищаем малину. Старые побеги. Убираем старые побеги. Подрезка. Подрезка идет. Мы делаем ту работу, которая откладывалась у нас года. Біз бірнеше жылдар бойы жиналып қалған жұмыстарды бітіріп жатырмыз. Жалпы осы уақытты тиімді өткізуге тырысудамыз. Үйіміз орманға жақын орналасқандықтан біз кезілген уақытта шығып, орманда серуендей аламыз. Ешбір адамды кездестірмейміз және қауіпсіздік талаптарын қатаң сақтаймыз. Айша Александрова екі ұлдың анасы, табысты кәсіпкер және блогер. Қазіргі күрделі кезеңдегі уақытты жақындармен бірге өткізіп, кәсібінде қашықтан дөңгелетуде. Дегенмен жолдасы Алексей екеуі елдегі жағдай оңалып, қалыпты өмірімізге оралсақ деп тілейді. Нұргүл Садықова, Маржан Нұрышева, Семей телеарнасы. Шығыс Қазақстан облысында 10 мыңнан астам оқушыға компьютер берілді. Естеріңізге сала кетсек, ағымдағы жылдың 6 сәуірінен бастап барлық білім беру ұйымдары түрлі тәсілдер мен тетіктерді пайдалана отырып, қашықтан білім беруге көшті. Білім басқармасы жетекшісінің орынбасары Айгүл Байжанованың ақпаратына қарағанда, бүгінде облысымыздағы 648 мектепте 188 мыңнан астам бала оқиды. Қазір интернет платформалардың көмегімен 172 мыңнан астам оқушы білім алуда, ал 15 мыңы телесабақтар арқылы оқиды. Қысқа уақыт ішінде жергілікті атқарушы органдар 10 мыңнан аса оқушыға және 1 мыңнан астам педагогқа мектептердің компьютерлік техникаларын уақытша пайдалануға берді. Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниил Ахметовтың қолдауымен балалардың бір бөлігін сим-картасы бар роутерлер мен жоғары интернет трафигі бар мобильді операторлар пакеттерімен қамтамасыз ету бойынша шаралар қабылданған. Қаламыздағы орталық мешіттің имамдары мен еріктілер демеушілердің көмегімен азаматтарға ауызашар тағамдарын әзірлеп, ораза ұстаған жандарға үлестіруде. Карантин жағдайындағы Рамазан айында атқарып жатқан игі амалдарды көзбен көріп, төтенше жағдай кезінде тәртіпке бағынып, ораза ұстаған қалалықтың пікірін тыңдап қайтқан әріптесіміз Қуаныш Рахметоллаұлының бейнематериалы. Карантин кезінде көпшілікті жинап ауызашар беруге тыйым салынған болатын, бірақ сауапты амалдан құр қалмай, жылдағыдай қалыптасқан дәстүр бойынша ораза ұстаушыларға кең дастархан жаймаса да, шаһарымыздағы орталық мешітте бір кісіге 1000 теңге ауызашар қайырымдылық шарасы қолға алынып, ауызашар дастарханын әрбір жанға үлестіріп беруде. Төтенше жағдайға байланысты мешіттің есігі жабық болғанымен ішінде жұмыс қызу жүруде. Ыстық тамақ пен құрма, алма, сусыны бар арнайы қоржын әзірленіп, оны мешіт имамдары мен еріктілер ораза ұстаған жандарға жеткізуде.
күніне осындай тағамдар салынған арнайы пакеттер карантин талаптарын орындап отырған 200-ге жуық адамға берілуде. Кәсіпкерлер, жамағаттарымыз, жомарт жандарымыз бұл осы Рамазан айында бір жақсылық жасауды, өздерінің үрдіс жақсылығын айландырғандықтан оны да бір үзілмесін деп біз ауызашар тарату деген жол қойып отырмыз. Ас пісіріліп, қажетті заттар салынып, таратылатын болады. Керекті жаңа адамдар, жамағаттар болсын, мұқтаж жандар болсын алып кетеді, немесе үлкендеу кісілерге біз мешіттерімізде мынау жастар тобы бар, асар деген топ, сол топтың еріктілері оны жеткізіп беруге де өздерінің күшін салып жатыр. Қазіргі уақытта барлық ауызашарларды осындай түрге өткізуге шақырамыз. Қазіргі уақытта барша мұсылман қауымы 12 айдың сұлтаны болған Рамазан айында ораза ұстап, коронавирус инфекциясына байланысты құлшылықтарын үйде атқаруда. Тәуелсіздіктің алғашқы күндерінде қаламызда Әмина мұсылман әйелдер атты қоғамдық ұйым құрып, асыл дінімізді халыққа насихаттап жүрген Гүлжихан қажы қасиетті айда өз шаңырағында уақытты тиімді пайдаланып, діни білімі бар ұстаздардың дәрісін тыңдап, ілімін жетілдіруде. Біз мысалы онлайн арқылы Құран сабақтарын оқып жатырмыз, Құран қатым түсіріп жатырмыз. Мысалы, Алла Тағалаға мың да бір рахмет, мың да бір шүкір, біздің Семей қаласында екі қари Құран қатым түсіріп жатыр. Ел арасында коронавирус індеті кезінде ораза ұстаса, иммунитет әлсірейді деген пікірлер де жиі айтылуда. Осы орайда 40 жыл дәрігерлік тәжірибесі бар Гүлжихан Әмірғалиқызы ауыз бекіткен жандарға сәресі мен ауыз ашарда қандай ас ішу керектігі жайлы кеңесте беріп өтті. Сорпа, көже жеме ішуіміз керек. Сонан кейін барып көңіл қалаған бір етті тағам, себебі қарнымыз ашып тұрады ғой, етті тағам жеуге болады. Негізінде кешкі ауыз ашарда көкөніс, салаттар жесек сол дұрыс болады. Бүгінде тұрғындар төтенше жағдай кезінде Рамазан айының дәстүрлі тәртібін біршама шектеулер енгізілуіне де түсіністікпен қарап, карантин ережелерін бұзбауға шақыруда. Көпшілік үшін ең бастысы ел іргесінің амандығы. Қуаныш Рахметұлы, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы. Семейде оқушылар арасында шахматтан дәстүрлі жарыс тұңғыш рет қашықтан өткізілді. Зияткерлік сайыста қала мектептерінен 48 оқушы үйде отырып бақ сынасты. Жеңістің 75 жылдық мерейтойына орайластырған жарыс балалар мен жастардың шығармашылық сарайының ұйытқы болуымен ұйымдастырылды. Аталмыш турнир Лайчес шахматтық интернет сервисінің көмегімен ұйымдастырылды. Тіркелген пайдаланушылар мен ойналған партиялардың барлығы серверде сақталады. Бұған қоса статистикалық ақпарат беріліп қана қоймай, олардың арасын іздеу жүргізу мүмкіндігі қарастырылған. Сервер шахмат нақты бір адамдармен ойнауға болатындығымен қатар, пайдаланушылардың компьютер арқылы ойнай алатындығымен де ерекшеленеді. Әр топқа осындай дайын сылқалар парольдармен жіберіледі. Балалар осы сылқаны басып, ойынға қатысады. Әр турдың қорытындысын компьютер өзі көрсетіп береді. Әр топқа мынадай сілтемелер мен құпия сөздер жолданған. Балалар осы сілтемелерге кіріп ойнайды. Әр кезеңнің соңында компьютер ойын қорытындысын шығарады. Айта кетерлігі, алғашқы турнирге қатысуға 64 оқушы өтінім берген. Алайда техникалық себептерге байланысты барлығы бірдей жарысқа қатыса алмады. Сондықтан турнирде жиыны 48 оқушы сынға түсті. Олар жас ерекшеліктеріне қарай екі топқа бөлінді. Атап өтерлігі, жеңімпаздар мен жүлдегерлер әр топта анықталады. Осы балаларға мынадай мадақтама әзірше электрондық пошталарынан жіберіледі, алдағы уақытта қолдарына тапсырылатын болады. Грамоталар жүлдегерлерге әзірге электрондық поштамен жіберіліп, кейін қолдарына тапсырылады. Турнир қорытындысы бойынша бірінші топта нөмір 30-шы мектептің оқушысы Елдар Сәлімбаев бірінші орынды иеленіп, жеңімпаз атанды. Екінші орында аталмыш мектептің оқушысы Талғат Төлеутаев иеленсе, үшінші орында нөмір 39-шы мектептің оқушысы Әлішер Қайыржанов місе тұтты. Екінші топ бойынша бірінші орында нөмір 27-шы мектептің оқушысы Еркебұлан Қуанышбаев иеленді.
Екінші орынға номер 30-шы мектептің оқушысы Бекзат Құлатаев қол жеткізсе, жүлделі үшінші орынды номер 39-шы мектептің оқушысы Алинур Рахатов місе тұтты. Қуаныш Рахметолуұлы, Гүлнәс Кауген, Семей телеарнасы. Және соңғы ақпарат. Семей қалалық мәслихатының депутаттарының және қала тұрғындарының назарына қалалық мәслихаттың кезектен тыс сессиясы 29 сәуірде онлайн режимде сағат 10-да өтеді. Күн тәртібінде Семей қаласының 2020-2022 жылдарға арналған бюджеті туралы шешіміне өзгерістер енгізу, қала маңындағы ауылдарда тұратын бюджеттік мекеме мамандарына көрсетілетін әлеуметтік көмек, мұқтаж азаматтардың жекелеген санаттарының тізімін айқындаудың қағидаларын бекіту, мүмкіндігі шектеулі балаларды оқытуға жұмсаған шығындарын өтеу туралы шешіміне өзгеріс енгізу және сайлау комиссияларынан шыққандардың орнына жаңадан мүшелерді сайлау туралы мәселелер бар. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Жаңалықтарымызды semeytv.kz сайтынан да көре аласыздар. Амандықпен кездесейік.